Көлік жүргізушілеріне абай болған жөн, ауа райының қолайсыздығына байланысты республикалық автожолдарға шектеу қойылуы мүмкін. Бұл туралы Қазавтожол ұлттық компаниясы хабарлады. Синоптиктер Ұлытау, Қарағанды және Шығыс Қазақстан облыстарына қар араласы жаңбыр жауатын мәлімдеді. Ал Қызылорда, Алматы, Жамбыл және Жетісу облыстарының кей жерлерінде жаңбыр жауы ықтималдылығы бар деп болжап отыр. Толық ақпаратты 14.03 байланыс орталығынан білуге болады.